Ассаламу алейкум, құрметті достар. Бүгін мен өткен бағдарламада айтқанымдай әлемдік кинофестивальдер жайында қысқаша мағлұмат беріп өтемін. Және сол фестивальдердің шоу жылдарына байланысты 1-ден 4-ке дейінгі орынға тізбектеп шықтым. Ең бірінші әрине Оскар премиясы. Бұл премия 1929 жылдан бастап беріліп келе жатыр, 40-шы жылдардан Оскар атауымен белгілі. Сыйлықты беру идеясының авторы атақты Metro-Goldwyn-Mayer компаниясының директоры Луис Барт Майерге тиесілі. Негізгі мақсат Америкадағы барлық киноиндустрияны біріктіру болды. Киноға және оның дамуына елеулі үлес қосқандарға сыйлық беру шешілді. Оскар атауы 6-шы марапаттау рәсімінде алғаш айтылды. Бұл атауды кім бергені жөнінде әлі күнге дейін нақты ақпарат жоқ. Сыйлық ретінде мүсінші беріледі. Мүсіннің авторы Джордж Стэнли еді. Қазіргі уақытта Оскар жүлдесі 24 номинация бойынша беріледі. Венеция кинофестивалі. Бұл фестиваль Италия диктаторы Бенито Муссолинидің бастамасы бойынша ашылған. Негізі идея авторлары Джузеппе Вольпе ди Мисурата мен Лучано де Феоға тиесілі. Билік өкілдерінен мықты қолдау тапқан халықаралық деңгейдегі бірінші фестиваль болатын. 1932 жылдың 6-шы және 21-ші тамыз аралығында өтті. Ол кезде бәсекелестік болмады, жай ғана өздерінің шығармашылығын басқа адамдарға көрсету мақсатында өтті. Келесі фестиваль 1934 жылы 1 мен 20 тамыз аралығында болды. Осы кезден бәсекелестік, яғни кім мықтыны анықтау мақсатында өтті. Бұл шараға 19 ел өкілдері өздерінің жұмыстарын көрсету үшін келді. Бас жүлде Алтын Арыстан 1949 жылы енгізілген, бұған дейін 34 пен 42 жылдар аралығында басты сыйлық Муссолинидің кубогы болатын. Бұл шараға еш жерде ешқандай фестивальда көрсетілмеген фильмдер қатыса алады. Шара жыл сайын Лидо аралында өтеді. Кан фестивалі. Кан фестивалі 1939 жылы ойластырылып, бірінші рет 46 жылы өтті. Шараны өткізу ойы негізі Венециядағы фестивальдің танымалдылығы өсіп келе жатқаннан кейін пайда болды. Бастамашы білім министрі Жан Зейет. Соғыс басталғаннан кейін фестиваль өтпей, содан 46 жылы өз бастауын алып, қазір әлемдегі ең беделді фестивальдердің біріне айналды. Жыл сайын Францияның курортты қаласы Канда өтеді. Бас жүлде Алтын Пальма бұтағы. 54 жылы Кан қаласының елтаңбасындағы Пальма бұтағы түрінде сыйлық беруді ұйғарды. 2018 жылы отандасымыз Самал Еслямова ең үздік актриса номинациясын жеңіп алған, естеріңізде шығар. Ресей фильмінде басты рөлді сомдаған. 20 жылы пандемияға байланысты фестиваль шегеріліп, 22 жылы өткізілетін болып шешілді. Берлин кинофестивалі. Бұл фестиваль 1951 жылдан бері өткізіліп келе жатыр. Оның құрылтайшылары соғыстан кейін Батыс Берлинді басқарып отырған Америка, Британия, Франция болды. Бірінші жылы жүлделерді неміс қазылар алқасы тапсырды. 52-55 жылдары қоғамдық сауалнамалар жүргізіліп, шетелдік журналдарда дауыс беру болды. 56 жылы жүлделерді халықаралық қазылар алқасы беретін болып шешілді. Сол жылы Берлин кинофестивалі халықаралық статусын ресми түрде алды. Бас жүлде Алтын Аю. 2020 жылы ұйымдастырушылар ең үздік актер немесе ең үздік актриса номинациясын алып тастап, ортақ сыйлық, яғни әйел еркек деп бөліп жармай, ең үздік басты рөл және ең үздік екінші пландағы рөл деп жүлде беретін болды. Жалпы әлемдегі ең беделді кинофестивальдердің тізімі осындай. Менің арнама тіркеліп, ой-пікір қалдырыңыздар.